Елімізде мектепке жол республикалық акциясы жалғасуда. 1 тамыздан басталған ауқымды әлеуметтік шара барысында мыңдаған балаға көмек көрсетілді. Ақмола облысының Қорғалжын ауылының Дружба орта мектебіндегі қайырымдылық акциясына Нұр Отан партиясы, әкімшілік және орталық мешіт өкілдері қатысты. Олар аз қамтылған және көп балалы жанұялар балаларына кеңсе тауарларын, қажетті киім-кешек, аяқ киім және мектеп формасын сыйлады. Естеріңізге салсақ, мектепке жол республикалық акциясы қыркүйек айының соңына дейін жалғасады. Ауқымды әлеуметтік сүмеде маған өте көмектері тиіп атыр міне, нұрай оққа барады деп соған көмектесіп атыр, пенсиямыз апекунстып аламын өзім. Рахмет, барлық сынаты әлеуметтік жағынан жақсы.